Мемлекет башысы Нұрсұлтан Назарбаев Жапония парламентінің Қазақстан Республикасы мен Достық Лигасының төрағасы Такео Кавамурамен және лига мүшелерімен кездесті. Елбасы Жапония парламентінің Қазақстан Республикасы мен Достық Лигасы екі ел халқы арасындағы стратегиялық серіктестікті нығайтуға баға жетпес үлес қосқанын атап өтті. Сонымен қатар бүгінде екі ел арасындағы ынтымақтастықтың жанданып келе жатқанына назар аударды. Ал Достық Лигасының төрағасы келер жылы Жапония мен Қазақстан арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнағанына 25 жыл толатындығын жеткізіп, қос елдің әріптестігін одан әрі нығайтуға барын салуға дайын екендіктерін жеткізді. Мы единственная страна в мире, подвергшаяся воздействию ядерного оружия. Казахстан отмечает в этом году 25 лет своей независимости. Это очень маленький срок, конечно. Я считаю, что за это время мы достигли немалых успехов, но предстоит еще больше. Мы государство Азии, у нас общая судьба, общие дела все наши по безопасности, по жизни. И хотим очень сильно опираться на Келесі жылы Жапония мен Қазақстан арасында дипломатиялық қарым-қатынасын орнағанына 25 жыл толады. Сондай-ақ экспо көрмесі өтеді. Біз бұл оқиғаларды парламентаралық тәжірибе алмасу ісіне серпін беру үшін пайдалануды көздеп отырмыз. Бұдан бөлек, Қазақстанды 2017-2018 жылдары Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болып сайлануымен құттықтаймын. Сіздердің елдеріңіз бұл міндетті атқару барысында ядролық қарусыздану мен таратпау ісіне бұдан да зор үлес қоса алады.